Өткен ғасырдың ең сұрапыл соғысына талай батыр бабаларымыз аттанды. Бірақ көбі қайтып елге оралмады. Сол майдан даласында мәңгілікке қалды. Дені хабар ошарсыз кетті деп жарияланды. Бүгінде 80 жылға жуық уақыт өтсе де ұрпақтары іздеуді еш тоқтатпаған. Жатқан жерін анықтап, сүйегін елге әкеліп, қайта жерлеуді өздерінің парызы санайды. Сондай жанның бірі Қазиза Наурызбаева. 90-ға келген кейуана өз әкесінің сүйегін табу дармандайды. Қарт әжемен кездесіп қайтқан әріптесінің репортажына зер салайық. Арада 80 жылға жуық уақыт өтсе де өткен ғасырдың ең сұрапыл соғысы салған жара өте ауыр. Екінші дүниежүзілік соғысқа қазақ жерінен 1.300.000-нан астам адам аттанған болатын. Елбасына күн туғанда қолға қару алып атқа қонған боздақтардың 600.000-дайы мәңгілікке сол ұрыс даласында қалды. Ал 271.000-ға жуық қазақстандық хабар ошарсыз кеткен болып есептеледі. Міне, осы батыр бабалардың мәйітін іздестіру жұмыстары соңғы жылдары қарқынды түрде жүріп жатыр. Өйткені ешкімде ешқашанда ұмытылмайды. Бүгінде есімін ұмытпай, әкесін іздеп үміт үзбей жүргендердің бірі Қазиза Наурызбаева. Оның әкесі Наурызбай Жұматай 1941 жылы соғысқа аттанған. Сол 4 баласы жас анам 30-дан жаңасқа бәріміз шолдап қала бердік. Баланың үлкені енді оңға қарай еп қалған, кішісі әлі бесік деді. Үш ұл бір қыз болды. Содан не керек енді содан солай болды. Қай жерге апарған мен білмеймін. Әйтеуір соғыс қалып кетті. Біз шуылдап қала бердік. Ботада еңіреп қала берген балалардың тағдыры ауыр болды. Бастапқы кезде майданға аттанған әкеден хат келіп тұратын. Бір жыл өткеннен кейін арадағы байланыс үзілді. Соғыс даласына қара қағаз келді. Наурызбай Жұматай майданда қаза тапты. Бұл хабар бізге өте ауыр тиді дейді кейуана. Содан үйдің мүлкі де бітті. Енді балалар да өсіп келе жатыр, тамақ керек. Шешем сосын жұмысқа шықты. Анау қырманға. Ол қырманғаны кішкенте үйдегі ұсақ түйек жұмыс, ана кішкенте баланы апарып емізу, бәрі менің мойнымда қалды. Мен сосын сүйтіп жүрдім, бір әскер семестіп, субсиық бір деме береді, онда аламыз. Соның қарнымыз аш болды. Ана жерден бір ұсып бидай алайын десең, ешкім алғызбайды, жан жақтан қарап тұрады бәрі. Содан қысқасы солай-солай өмір сүріп жата бердік, содан кішкенте қайтыс болып кетті мен апарып әкеп жүргенім. Содан енді үшеуіміз әрі өмір сүре бердік. Арада 80 жылға жуық уақыт өтті. Қазиза әжейдің қолында әкесінің де сурет қалмаған. Үміт үзбеген кейуана жер-жерге іздеу жариялаған. Арманы жатқан жерін тауып, сүйегін елге келіп қайта жерлеу. Іздестіру жұмыстарын қазір атамның аманаты қоғамдық бірлестігі белсенді жүргізіп жатыр. 5 жылдың ішінде бұл ұйым талай жауынгердің жатқан жерін анықтап, сүйегін елге жеткізген. Қазір 7000-нан астам бізде тапсырыс бар. Түнде отырады, күндіз қолдар босағанда ай сайын міне 30-40 жауынгерлерді тауып жатыр. Міне апреля сәуір айында кеше ғана оқыдым, 31 жауынгердің жерленген жері анықталды. Сосын кейін ұрпақтарға біз соны жеткіземіз. Жауынгерлерді іздеу барысында қиындық туғызатыны ол аты жөндерін қағаз бетіне дұрыс түсірмеу екен. Кеңес үкіметі кезінде қазақ есімдері бұрмаланып жазылған. Мәселен, Сақауов Оспан деген жауынгерді Сақалов Астап деп жазған. Қазақтың сүнген түркі тілдес елдердің біздің туыстарымыз бар ғой, қырғыздар, мысалы ноғайлар, татарлар аты жөндері керемет бұрмаланған. Мысалы, менің енемнің ағасы Жұмаділов қой, Дондырманов деп жазып қойған. Бейсенбай ата деген кісіні Весели деп жазған. Тіпті біздің қазақтарды бар түркмендерге қосып қойған. Сондықтан оны тек қана қазақтар түсінеді екен. Орыстар түсінбейді екен. Олар қайдан біледі, мынау арман ба, мынау орман ба, қалай жазылғанын. Сондықтан біздің іздеу жұмысымыз ана ресейліктерге қарағанда тез жүріп отырады. Арада 80 жылға жуық уақыт өтсе де батыр ата-бабалардың ұрпақтары үміт үзбейді. Жақынын іздеуде бар жанын салуда. Бұл еңбек еш зая кетпесі анық деп тілейік. Әкемді әлі іздестіріп жүрміз. Бір шаршамаймын, бір талмаймын. Қанша мынау көзімді жұмғанша осы әкемді іздестірумен келе жатырмын. Үміттемін. Үмітсіз шайтан дейді ғой. Рет Шони 24 кезет.